хит болған эноки саңырауқұлақтарын бірге жасап дәмін татып көрейік. Ал ендеше кеттік. Ал, бисмиллах. Өте күшті. Өте дәмді болады екен. Міндетті түрде осындай базардан саңырауқұлақ алыңыздар. Эноки деп аталады. Алып, кішкене түп жағын кесіп тастаймыз да, осылай бөліктерге бөліп дайындап аламыз. Енді соусты дайындаймыз. Соусты дайындау үшін мен 3 ас қасық томат қолдандым, және де 3 ас қасық соя тұздығын қостым. Енді 1 шай қасық кішігірім әсел, мед қостым. Кішкене тұз, паприка, кішкене қарабұрыш қосуға да болады. Чеснок майдалап турап, және де кунжутное масло. Бұл енді маңызды емес, жоқ болса кунжутное масло қоспауға да болады. Кішкене